Сәлеметсіңдер ме? 3-ші сынып оқушылары. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы шеруге шығамыз. Здравствуйте, ребята. Шеру – это парад. Значит, тема сегодняшнего урока – выйдем на парад. Ең алдымен, балалар, бейне баянға назар аударайық. Давайте посмотрим видеоролик. Балалар, біз бейнероликте барлық қазақ халқының шеруге шыққанын көрдік. Ребята, на этом видео мы увидели, что весь народ Казахстана, все люди вышли на парад, чтобы отметить праздник Дня единства народа Казахстана. Мы празднуем этот праздник 1 мая. Енді жаңа сөздермен танысайық. Давайте познакомимся с новыми словами. Бірлік, единство, шеру, парад, алаң, площадь, өмір сүру, жить, мерекелейді, празднуют, өткіз, проведи. Тағы бір қайталайық. Давайте повторим. Бірлік, шеру, алаң, өмір сүру, мерекелейді, өткіз. Жарайсыңдар, балалар. Ал енді бәріміз бірге мәтінді оқып аударайық. Давайте прочитаем и переведем текст. 1 мамыр бірлік пен достық күні. Бұл күнді барлық адам мерекелейді. Бірлік болса, адамдар жақсы өмір сүреді. Мерекеде алаңда шеру өткізеді. Адамдар ән салады, би билейді. Адамдар бір-біріне 1 мамыр құтты болсын, бірлік күні құтты болсын дейді. 1 мая – это день единства и дружбы. Этот день празднуют все люди. Люди хорошо живут в единстве. В этот праздник проходит парад на площади. Люди поют песни, танцуют. Люди говорят друг другу: поздравляем с 1 мая, поздравляем с Днем единства. Ал енді, балалар, көп нүктенің орнына қажетті сөздерді қойып, сөйлемдерді толықтырып жазайық. А теперь, ребята, давайте дополним предложение с нужными словами. Где многоточие мы должны поставить ключевые слова. Қажетті сөздер. Нужные слова у нас шеруге, мерекелейміз, бірлік, алаң, өтеді. Бірінші сөйлем. Первое предложение. Здесь у нас 1 мамыр, 1 мая. Так, вспомните, какой это день. Это день единства и дружбы. Значит, 1 мамыр, бірлік пен достық күні. Келесі сөйлем. Следующее предложение. Біз бірлік күнін, мы, день единства, что делаем, ребята? Празднуем. Значит, будет біз бірлік күнін
мерекелейміз. Үшінші сөйлем. Следующее, третье предложение. Мен барамын. Так, я иду. Мы идем в этот день на парад. Значит, будет мен шеруге барамын. Келесі, следующее. Шеру алаңда, парад на площади. Что делает, ребята? Проходит. Значит, шеру алаңда өтеді. И последнее. Орталықта. Орталық – центр. Что находится на центре? Конечно же, площадь. Площадь на казахском – алаң. Алаң орталықта. Жарайсыңдар, балалар. Бұл сөйлемдерді дәптерге жазып алыңдар. Молодцы, ребята. Эти предложения нужно написать в тетрадь. Ал енді, балалар, бірлік мерекесінде халық не істейді деген сұраққа жауап берейік. Давайте ответим на вопрос, что делает народ на праздник единства. На первой картине мальчик играет на домбре и поет песню. Ребята, в этот праздник мы поем? Мы играем на домбре? Да, конечно. Значит, бірлік мерекесінде ән саламыз, домбыра тартамыз. Во второй картинке девочки танцуют на сцене. Ребята, мы танцуем на праздниках? Конечно же, танцуем. Бірлік мерекесінде қыздар сахнада би билейді. И по последней картине мальчик и девочка играют в шахматы. Ребята, в день единства народов мы играем в шахматы? Нет, в этот день мы в шахматы не играем. Значит, бірлік мерекесінде шахмат ойнамаймыз. Первая и вторая картинка подходит на этот вопрос. Верно, ребята? Конечно. Давайте повторим эти предложения. Бірлік мерекесінде біз ән саламыз, домбыра тартамыз. Бірлік мерекесінде біз би билейміз. Жарайсыңдар, балалар. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Спасибо, ребята. На этом наш урок окончен. До свидания.